Армысыздар, тікелей эфирде жаңалықтар уақыты, эфирде Мақпал Субайқызы және Жанбота Сәрсенбаева. Қазақстанда өткен тәулікте 14012 адамда коронавирус анықталды. Аймақтар бойынша әдеттегідей 3 өңірде ең көп жағдай тіркелген. Олар Елорда 3460, Алматы қаласы 2516, Қарағанды облысы 2036 дерек. Жалпы ел бойынша бүгінгі таңда 1,146,341 адам COVID жұқтырған. Денсаулық сақтау министрлігінің ақпары бойынша 121 науқас ауыр халде жатыр. 70-і өкпені жасанды желдету аппаратына қосылған. Өңірлердегі эпидемиологиялық ахуалды бағалау матрицасында да өкінішке қарай әзірге еш өзгеріс жоқ. Барлық дерлік өңір қызыл аймақта, Түркістан облысы ғана сары аймақта. Жылғы Бейжіңдегі қысқы олимпиада ойындарының алау жағу эстафетасы 2-4 ақпан аралығында өтеді. Оған 1200-ге жуық адам қатысады. Бейжің 2022 ұйымдастыру комитетінің хабарлауынша, қысқы олимпиада ойындарының алау эстафетасы коронавирустық пандемияға дейінгі алдыңғы олимпиадалардағы дәстүрлі шерулерден өзгеше болады. Эстафета өз жолын Қытай астанасында олимпиадалық орман саябағынан бастап, қысқы олимпиада паркіне барады. Ол жерден алау роботтары Юндин өзенінің астында отты алмастырады. 3-4 ақпанда алау Ұлы Қытай қабырғасында Фулун тау шаңғысы курортында, Жазғы император сарайында, олимпиадалық орман саябағында және Гранд канал саябағында болады. 24-ші қысқы олимпиада ойындары Бейжіңде 2022 жылғы 4-20 ақпан аралығында, ал паралимпиада ойындары 4-13 наурыз аралығында өтеді. Бармыңды алмастырған робот Бейжіңдегі қысқы олимпиада ойындары өтетін аумақта сусындарды адам көмегінсіз әзірлей алатын қолтемірі пайда болды. Бұдан бөлек әлгі құрылғы небәрі 1 минут ішінде 10-нан астам коктейль дайындайды екен. Олимпиада ойындары ұйымдастырушыларының айтуынша, мұндай роботтар коронавирус жұқтыру деректерін азайтып, жарыстың мейлінше қауіпсіз өтуіне септігін тигізеді. iPhone 13'te ақау табылды. Әлем бойынша көптеген пайдаланушы смартфон экранының кенеттен қызғыл түске боялатынына шағымданды. Бұл туралы қытайлық басылым хабарлады. Сондай-ақ бұл мәселені бағдарламаны қайта жүктеу немесе телефонды сөндіріп қайта қосумен түзету мүмкін емес дейді iPhone 13 Pro Max иелері. Мұндай келеңсіздіктер туралы алғаш рет 2021 жылдың күзінде айтыла бастаған. Қытайдан келген кейбір Apple қолданушыларының айтуынша, компания мамандары бұл мәселенің аппараттан емес екенін байқап, гаджетті қалпына келтіру үшін ішіндегі қосымшаларды қайта орнатуға кеңес берді. Бұл ретте Apple компаниясы болса, сервистік орталыққа жүгініп, смартфонды ауыстыруды ұсынады. Сильвия Берлускони Италия президенттігі үшін күрестен бас тартты. Сондай-ақ Италияның бұрынғы премьер-министрі алдағы мемлекет басшысының сайлауында оның кандидатурасын атамауды сұрады. Италияға қазір үлкен санитарлық дағдарысқа қарсы жалпы күрес үшін бір тұтасты қажеттелінген хабарламада. Бұл туралы орталық оңшыл коалиция өкілдері мәлімдеді. Берлускони жеңіске жету мүмкіндігін жоғары бағалады, бірақ сонымен бірге президенттікке үміткер Марио Драгидің қазіргі үкіметіне қолдау білдірді. Себебі оның айтуынша, қазіргі министрлер кабинетінде реформаларды жалғастыру мүмкіндігі болуы тиіс. Айта кетейік, Италия президентін екі палатаның бірлескен сессиясында парламентарийлер сайлайды. Дауыс беру 24-ші қаңтарға жоспарланған. Драгиден басқа әділет министрі, сенат спикері және экономика мәселелері жөндегі еурокомиссар да өз кандидатураларын ұсынған. Ауғанстанның Герат қаласында алапат жарылыс болды. Оның салдарынан 7 адам қаза тапты, тағы 9 кісі жарақат алды. Әзірге апатқа не себеп болған белгісіз. Кейбір дерекке сәйкес шағын автобусқа жарылғыш зат қойылған. Айта кетейін, өткен жылдың соңынан бастап Ауған қалаларында мұндай оқиғалар жиілеп кетті. Олардың әрқайсысы үшін жауапкершілікті Ирак және Левант лаңкестік ұйымы өз мойнына алды.
Алматыда құрылыс краны құлап, кран басқарушы мерт болды. Қайғылы оқиға бүгін күндіз Науаи көшесінің бойында Рамс компаниясы салып жатқан тұрғын үй кешенінде тіркелді. Мұнаралы кранды тәжірибелі маман 49 жастағы Бақыт Майынов басқарған. Оқиға орнында болған әріптестерінің айтуынша, бұл нысанда қауіпсіздік ережелері мүлдем ескерілмеген. Кранның жарамдылығы да уақытылы тексерілмейтін көрінеді. Құрылыстағы осындай салғырттық салдарынан кранның құрылымында ақау пайда болып, арты кісі өліміне алып келген. Мұны қала әкімдігі де растады. Осы оқиғаға байланысты қазір Әуезов аудандық полиция басқармасының мамандары тергеу амалдарын жүргізіп жатыр. Бұл келеді де комиссиямыз дейді, я кран тексеріп отқан бір комиссияны көріп отқан жоқпыз. Келеді де сыртын түсіреді, сырты айтады, сырты бүтін, іші түтін дейді ғой. Сондай болып тұр ғой. Мына бізге биікте тұрған осы кранымыз. Соған бір комиссиялар дұрыстап қараса екен деймін, мына ескі крандарды қабылдамай бір жаңадан крандарды құрып берсе екен, мына қауіп төндірмейтіндей. Мына қазір мысалы қаншама бала шағасы бар, өсіп марқұм болып отыр. Аталмыш дерек Қазақстан Республикасы Қылмыстық кодексінің 277 бабының 2-ші бөлігі бойынша сотқа дейінгі тергеудің бірыңғай тізілімінде тіркелгенін хабарлаймыз. Оған Әуезов аудандық полиция басқармасы тергеу жүргізіп жатыр. Қырғызстанның танымал туристік бағыт саналатын ыстық көл тартылып барады. Жергілікті халық үшін бұл үлкен қауіп. Егер көлдің тартылуы жақын арада тоқтамаса не болады? Толығырақ тілші материалында. Ыстық көл тартылып барады. Осы уақытқа дейін су айдынның деңгейі жағалаудан 10-15 метрге алшақтап кеткен. Көлдің тартылып жатқанын айлақ пен жағажайлардан анық көруге болады. Ыстық көл суының төмендеген қысқы маусымда демалуға келген туристерді айтады. Мы только что пришли на пляж. Жағажайға енді келіп тұрмыз. Пирстерде нақ су деңгейінің дәл мына жерде шамамен 1 метрге түскенін көруге болады. Пирстің кей жерлері әбден кеуіп, зең басқаны байқалады. Су алып бара жатқан ыстық көлдің суреттері қазір әлеуметтік желілерді көптеп тарап жатыр. Бәрін алаңдататын бірақ нәрсе, көл суы не себепті азайып барады? Одан келер қауіп қандай? Ғалымдардың айтуынша, оның бір емес, бірнеше себебі бар көрінеді. Біріншіден, көлге құятын өзен сулардың мөлшері азайып кеткен. Тағы бір себеп қуаңшылық. Осыған байланысты судың азабын тартқан шаруалар егістікке шамадан тыс су алуға мәжбүр болған. Десе де жергілікті жұрт көлдің тартылуынан ешқандай қиындық көріп отырған жоқ. Емі бұл қайратшы, бұл сезонның уағында. Маусым келгенде көлдегі су деңгейі қайтадан қалпына келеді. Әргес солай. Су жағалаудан алшақтап кейін қайтып өз деңгейіне оралады. Бұл экология, табиғи құбылыс қой. Сондықтан маусым келісімен су көлемі қайта артады. Өйткені қар мен мұздықтар еріп көлге құя бастайды. Қалай болғанда да ғалымдар ыстық көлдің бұрынғы қалпына келу үшін бір маусымның жеткіліксіз екенін айтады. Ол үшін бір емес, бірнеше жылға жетті дейді мамандар. Ғани Мұқашұлы, Бақыт Чермашев, Хабар 24, Қырғызстан, Бішкек. Өскемендегі трамвайлардың жаңартылмағанына 30 жылдан асты. Осының кесірінен кейбіреуінің жүруінен тұруы көп. Тіпті жолаушыларды тасымалдау кезінде рельстен шығып кететін келеңсіз жағдайлар да жиі кездеседі. Сондықтан 4 жыл бұрын қалалық трамвай паркі жеке қолдан мемлекеттің қарамағына өтіп, коммуналдық мекеме болып қайта құрылған. Нәтижесінде былтырдан бері вагондар жаңаланып, тозығы жеткен рельстер ауыстырыла бастады. Самый протяженный маршрут у нас третий, он связывает два вокзала. Протяженность в одном направлении у нас около 12 километров. И себестоимость поездки пассажира на 40% дешевле, чем на автобусе. Автобусқа қарағанда трамвай көп шығынды қажет етпейді. Ең басы экологиялық тұрғыда да пайдалы. Бірақ қазір жолаушы тасымалдап жүрген трамвайларға 35 жыл болған, 80% ескірген. Трамваи прошли уже практически полный амортизационный износ. Қазір қолданыста жүрген трамвайлар әбден тозды. Кейде бағыттан алып тастауға мәжбүр боламыз. Толық тексеруден өткізіп, қажетті бөлшектерді алуға өте көп қаражат керек. Механиктердің есебі бойынша желіге шығатын 14 вагонды ай сайын жөндеу үшін аз дегенде 1 миллион теңге керек. Сондықтан трамвай паркін бастан аяқ жаңалау мәселесі тұр. Обновление необходимость назрела давно. Жаңғырту жұмыстары баяғыда басталуы керек еді, бірақ мекеме жекенің қолында болды. Әбден тозды. Трамвайлардың бәрі кеңес заманында жасалған. Қазір қауіпсіздігі де талапқа сай келмейді. Сондықтан биыл жаңа 5 трамвай сатып алуды жоспарлап отырмыз. Жоспарлап отырған шаруаның бірі рельсті жаңалау. Әбден тозып жұқарғандықтан трамвайлардың темір жолдан шығып кететін кездері де болады. Қалада жалпы
32 шақырым трамвай рельсі бар. Бүгінге дейін оның тең жартысы әбден ескірген. Яғни 15 шақырым релісті жаңалау қажет. Ал мамандардың айтуынша, 1 шақырым релісті жаңалау үшін 250 миллион теңге керек. 15 шақырым үшін 4 миллиардқа жуық қаражат қажет. Ал күнделікті жолақыдан түсетін қаржы трамвай паркінің басқа да шығындарын жабуға да жетпейді. Бұған дейін трамвай паркі қолдан қолға өткен 20 жыл ішінде бірде-бір вагон жаңармаған, тек 4 жыл бұрын мемлекет қарамағына қайта қайтарылды. Алматыдан 20 вагон әкелінді. Қазір сол трамвайлар жолаушылар тасымалдап жүр. Экология сын көтермейтін өндірісі көп, Өскемен үшін өте тиімді. Мы прекрасно видим, какая сейчас экология. Өскеменнің экоахуалы қандай екенін өте жақсы білеміз. Көлік көбейген сайын жағдай қиындайды. Сондықтан трамвай паркін жаңғырту өте дұрыс. Экономикалық және экологиялық тұрғыда ең тиімді көлік түрі. Тиімді көлік түрін көбейту үшін биыл қалалық бюджеттен 850 миллион теңге бөлініп, жаңа 5 трамвай алу жөнінде шешім қабылданды. Олжас Керейхан, Жігер Бабахан, Хабар 24, Өскемен. Қызылорда облысында ауыл ел бесігі бағдарламасы аясында 5 спорт кешенінің құрылысы жүріп жатыр. Халықтың әсіресе жастар үшін қолжетімді болуы тиіс нысандар биыл пайдалануға берілу керек. Ағымдағы жылы сондай-ақ мемлекетті қаржыландырудың жан басына шаққандағы тапсырыс үлесі көбеймек. Бұл балаларды бұқаралық спортқа баулуға септігін тигізбек. Толығырақ тілші бейнематериалында. Балалар мен жасөспірімдерді дене тәрбиесімен шұғылдануға барынша көп деп тарту үшін өткен жылы 212 миллион теңге бөлініп, 2,5 мыңдай өрен үйірмелерге жазылған. Биыл спортты жанына сергеткен жеткіншектерді 5 мыңға жеткізу межесі тұр. Оған 638 миллион теңге қаралды. Спорттық секциялар желісін кеңейту мақсатында жабдықталған жабық кешендер әсіресе шалғай ауылдарда салынып жатыр. Арал ауданы Қамыстыбас және Аманөткер ауылдары, мына Қазалы ауданы бойынша Пірімов ауылында, Қармақшы ауданы Жосалы кенті мен Жалағаш ауданы Жалағаш кенті орталықтарында осы дене шынықтыру сауықтыру кешендері басталды. Қармақшы ауданы Ақай кентіне осы дене шынықтыру сауықтыру кешенін бөлуге тағы да қаржылар бөлінді. Ол енді 2025 жылы толығымен берілді. Осы жылдың соңына дейін ол аяқталу жоспарда бар. Сонымен қатар Шиелі ауданы Балави ауылындағы спорт кешенін толық күрделі жөндеуден өткізуге қаржылар келіп отыр. Өңірде спорт нысандарын салуға демеушілер де көптеп тартылмақ. Сонымен қатар мемлекет пен жекеменшік әріптестіктің тиімді тетігі қолданыла береді. Сондай ортақ жобаның жемісі ретінде Шиелі ауданы Нартай Бекежанов ауылында ашылған кешеннің күрес, волейбол мен баскетбол секциясына елді мекеннің 200-дей өрені қатысып жүр. Одан бөлек шахмат пен тоғызқұмалаққа қызығатындар күн санап артып келеді. Арнайы киімдер мен түрлі доптарға қолы жетіп, ойынның қызығына батқан балаларды жаттықтырушылар үйлеріне әрең қайтарамыз дейді. Жалпы соңғы жылдары қаладан көрі ауылдағы спорт кешендеріне сұраныс көп екендігі байқалады. 25 ауыл болса, соның 15-інде бар. Жақсы, жаман емес. Бұрынға қарағанда қазір Алғабас елді мекенінде бар, Еңбекші ауылында бар, Жөлек ауылында бар, Бестам ауылында бар, Төңкөрісте бар, Нартайда бар, Ағмаяда бар, Байсын ауылдық округінде мәдениет үйінің бір спорт залын алып отыр. Дәу кең. Өңірде дене шынықтырумен жүйелі түрде шұғылданушылар саны 250 мыңға жетіп, тұрғындардың бұқаралық спортпен айналысу деңгейі 30%-ден асқан. Облыста жалпы 2000-ден аса спорт нысаны болса, соның 40-ы ғана жабық кешен екен. Енді сол әмбебап нысандардың қатарын көбейту мақсатында өңірде 22 жоба жүзеге асып жатыр. Соның ең ірісі байдарка және каноэ есу базасы. Жалпы өткен жылы сыр спортшылары ел чемпионаттары мен кубоктарынан 90 медальді аймақ қанжығасына еншілесе, биыл сол көрсеткішті екі еселеу міндеті тұр. Сырдың спортшылары қауымын Қайсар футбол клубының төменгі лигаға түсіп қалғаны жабырқатып тастады. Енді биыл сыр аяқдаушылары премьер лигаға қайта оралады деген сенім мол. Қамбар Бекенов, Нұржан Мұзарапшин, Айтмұхамед Байділдаев, Қызылорда облысы, Хабар 24. Жаңалықтарымыздың соңында демалыс күндеріне арналған ауа райына тоқтала кетсек, Қазгидромет еліміздің 7 өңірінде күннің қолайсыздығына байланысты ескерту жариялады. Себебі Қазақстанның басым бөлігінде антициклонның әсері әлі сақталады дейді мамандар. Демалыс күндері боранды және аязды болады. Еліміздің батыс, оңтүстік және орталығында жаңбыр жауып, кей жерлерде оның арты қарға айналады. Оған қоса жел күшейеді, салдарынан көктайғақ күтілуде. Абай болыңыздар.
Құрметті көрермендер, әзірге айтарымыз осы. Назарларыңызға рахмет.